Мемлекет және қоғам қайраткері Еркін Әуелбеков Мәскеуде білім алып, еліміздің бірнеше өңірлерінде еңбек еткен. Солтүстік Қазақстан, Торғай, Қызылорда облыстарының ауыл шаруашылығы саласының дамуына айтарлықтай үлесін қосқан дейді шара қатысушылары. Жиын барысында сөз алған облыс әкімінің орынбасары Малғаждар Тәткеев Еркін Нұржанұлының өлшеусіз еңбегі туралы сөз қозғады. 10 жыл бойы астық сияқты шашылған қазақ ауылдарын біріктіріп, 40-тан жуық совхоздарды құрды. Облысқа келген ол кадр саясатында өрескел бұрмаушылықтардың жолын кесті. Облыстық рухани өмірінде үлкен серпіліс болды. Қазақ мектептері ашыла бастады. Осындай ауыз толтырып айтарлықтай еңбектері үшін 1998 жылы Еркін Әуелбековке Көкшетаудың құрметті азаматы атағы берілген. Ал конференцияға арнайы келген Владислав Косарев болса, Еркін Әуелбеков 3-5 жұлдыз деді. Экс-депутаттың айтуынша, қоғам қайраткерінің дара жолы көпке үлгі. Бұл ойды Еркін Нұржанұлымен 10 жылдан астам уақыт әріптес болған Балтабай Ақпенбетов те растады. Барған жеріміздегі кемшіліктерді көрсек, оған тапсырма беріп, оның орындалуын қадағалау ең бірінші мәселе сол болды. Халықпенен тіл таба білді. Әр барған жерінде қандай ақсақал болсын, жас болсын, бәрімен де сөйлесіп, қандай жұмыстары болса, қандай олардың өтініштері болса орындап отырды. Еркін Әуелбеков отбасында қамқор аға, үлгілі әке болса, қызметте сенімді әріптес, ақылшы бола біліпті. Оның замандастарының ендігі мақсаты – қазақтың маңдайына біткен асыл ердің дара жолын өскелең ұрпаққа насихаттап, үлгі ету. Фариза Сәлбекова, Сабыр Шериязданов, Әмір Қойшыбаев, Көкше ақпарат.